Ботаникалық саябақ, келесі бөлім. Біз енді қайынды, ақ қайындар мекеніндеміз деп. Мына жерде қайындар басталды. Ақ қайыным деп өлең айта беруге болады деп. Қайын, ақ қайыным деп, қайын ағаштары. Мына жерде бірдемелер өседі екен, мынандай екен, иә. Қолдан. Я никогда не видела крысу. Анан қараса, ағаштың түбінде біреу жүр. Вот она сидит. О, о, хватит сюда. Я хочу снять, мне надо поскорее снять. Скорее, скорее, мне надо поскорее снять. Блин, мне надо скорее снять. Мына жүр, қорықпайды екен ғой. Мына жерде біреу жаңғақ беріп жатыр. Так, это Біз қайынның түбіндеміз деп. Мына жерде мынандай алаңқайлар бар екен. Закат. Мына алаңқайға жеттім ау. Мына жерде ары қарай ана әл Фарабиға, Есентайға шығып кететін жол бар. Қазір мына жерде көлшіктер бар. Мына үшінші қақпасы, үшінші қақпасына әрең жеттік. Қазір мынандай Это закат. әдемі, мынандай гүлдер, иә. Я буду снимать. Қазір көреміз. Мына жерде мынандай көлшік бар, ішінде жаңағыдай карптар жүреді, жүзеді. Былай ары қарай әл Фарабиға шығып кетуге болады. Былай, міне, мынандай көлшік, балықтар. Ар жақта Есентай мал, ол көрінбей ма менің? И былай алаңқай, мына жерлердің бәрі сол. Мына жерде, міне, карптар неше түрлі: қызыл, сұр, неше түрлі мына жерлерде. Сол мына жерден бүйтіп демалып отырады екен, мына жаққа қарап. Сол болды енді, кеш болып жатыр, шаршадық деп па, үйге қайттық. Сол керемет енді, 1500 теңгеге баламен керемет демалыс.